заттарды, мысалы, мына жаққа қойса, дұрыс болса, осы ақшаларды алатын. Мансұр, ары қарай тұр, көруге болмайды саған. Боламыз. Бірінші ке Сулифа. Сулифай жасаңдар, кән, үшеуің. Сулифа. Сулифа. Бұл соң бір. Сулифа. Ой. Қазір мына жаққа бір затты қояйын деп жатқан адам алдыға қарап тұрады да, қалғаның артқа қарап тұрасыңдар, артында тұрыңдар теріс қарап. Ұлжан, Екі сен зат қоя ма, екі зат? бір заттардан қояды, сен теріс қарап тұрыңдар. Ә, дұрыс емес, артқа қарап тұрыңдар. Мансұр, қой. Ә, дұрыс емес, алып таста, алып таста, дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс, дұрыс. Ема. Мен біледі екенмін. Ә, дұрыс емес. Ой, әлі доллар. Давай, Ұлжан. По-любому білмейді ғой. Ә, дұрыс емес. Мә, тағы да. Мансұр. Ева, аның, слушай, қарай берші, аның бір зат қана ғой. Екі зат болса мүмкін. Ә, дұрыс емес, алып қой. Ақшалар қимылдап кетпесін, түзулеп қойыңдаршы. Ә, дұрыс емес. Ей, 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 қара. Мансұр, қарама, болмайды, дұрыс емес. Ұлжан, дұрыс емес. Мансұр. Ә, дұрыс емес, Мансұр. Көп зат болғаннан кейін дұрыс емес, Аяна. Ой, ой. Көп зат болғаннан кейін қиын болып жатыр негізі. Аа. Доллар ба? Мансұр. Мансұр, Мансұр. Таңда бол, Мансұр. Ойнамайсың ба? Таңдай бер, Аяна. Аяна, сен таңдай бер. Ә, дұрыс емес. Ұтып кететін шығарсың. Дұрыс емес. Жаттап алсаңдаршы, қай затты қай жаққа қойдың, сол кезде дұрыс болмады деген сол нәрсені жаттау дұрыс емес. Ә, біраз еңбектенесіңдер ау. Дұрыс емес, дұрыс емес. Дұрыс емес, Мансұр, көруге болмайды. Ана жаққа бар, сен мына жақтан көріп алып, ана жаққа барып істейін деп жатрсың ғой. Дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс. Миым айтады ғой. Тота. А, ой, сен бе? Ә, дұрыс емес. Ой, неге миым істемей алды? Дұрыс емес. Ұлжанда әлі ақша жоқ. Дұрыс емес, Аяна. Давай, давай, давай. Дұрыс емес, дұрыс емес. Жаттап алыңдар, қайсысы қай жерге қойылды, сол кезде дұрыс болмады деген сияқты. Дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс емес. Қиын, иә, негізі, иә, андай қылып табу. Дұрыс емес. Ай, жақындап қалған сияқты, мама. Ойланыңдар, ойланыңдар. Дұрыс емес. М-м. Айтпа, Мансұр, айтуға болмайды, сен жақтан көріп көріп ал. Дұрыс емес, Ұлжан. Ұлжан әлі ақша ұтпады. Дұрыс емес, Аяна. Дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс емес. Ә, не істейді екен енді? Дұрыс емес, Мансұр, айтпа. Мансұр, айтпа, дұрыс емес. Ұлжан. А-а. Өзі қойылған ба, қойылмаған ба десеңші. Дұрыс. Давай, қойылған. Бізде тапты екен. Дұрыс емес. А, медал, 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 медал. А-а. Давай, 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 қыздар. А-а. А, бұл шетте жаңа қойған сияқты. А-а. М-м. Э-э. А-а, жоқ. Эс. Ойнасыншы, Мансұр ойнасын, бәрін көріп көріп алды. Ойнасын, не көрейік енді, таба ма екен, көрейік. Сен қолмен қой. А-а. Мансұр, енді мына жаққа қарай келмейсің. Мхм. Ештеңе етпейді енді, бір екеу алсын. Болды, біреу алдың ғой. Енді мен ауыстырып тастаймын. Не істемегендерді. Шыға тұрамыз. Мыналар тұра береді. Мына ақша қойылған жерлерге орындарын ауыстырамын бірақ. Шық, Мансұр. Шыға тұрыңдар. Екі қыз жынданып кете жаздады ғой. Давай, орындарын ауыстырып тастайын, иә, мен. Мынаны мына жаққа қояйын. Мына жақта не бар ауыспаған? Былай қойып қояйын, мынаны былай тұрсын. А болмаса былай. Былай тұрсын, мынау былай тұрсын да. Көрмеңдер, е. Мхм. Ана кетемін, ата. Кіре беріңдер. Болды, Мансұр, бері келмейсің, көруге болмайды, болды. Бірінші мен таңдайыншы. Енді Мансұр тапты ғой жаңа, Мансұр тағы да Е, таңдасын. мама, бұл көріп тапты, мына ғой біріншіден. Ештеңе етпейді, таңдасын, қызым. Болмайды. Мансұр, тап. Ауыстырып тастадым мен бәрібір, қызым, орындарын. Ал. Мә, қалай айтып жатсың? Ой, мен мынаны жүріп кете береді екен, иә? Мынаны бүйтіп қоя салайықшы, балапанды бүйтіп. Давай, Ұлжан, ал. Ә, дұрыс емес, Ұлжан. Дұрыс. Жынданбай ойна, Аяна. Мен, мен. Аяна ғой, тағы бір рет Аяна істейді ғой. Ей, мұжбасай ақшаны, дұрыс емес. Мансұр, мұжбай ақшаны. Керек болса, зат аласың. Ә, дұрыс емес. Ұлжан. Ә. Ә. Мансұр, давай. Ана екеуін біреу ғой. Осыдан кейін мен, ә? Дұрыс, Мансұр тауып қой. Ал үшеу ақ қалды. Үшеуін былай былай қою керексіңдер енді. Сен. Осы? Мансұр, тағы біреуін тап. Біреуін қоюың керек енді. Жоқ, дұрыс емес. Дұрыс. Енді екеуін шатастырмай қоюың керек, Аяна. Ай, тоқта, тоқта, мама, тоқта. Ана, есіме түсіп кетті. Дұрыс емес. Дұрыс емес, дұрыс емес. Дұрыс. Ұлжан, Ұлжан қой, Ұлжан қой. Ұлжан ұтты. Кімде қанша болды? Қанша ақшалар болды? Төрт, үшеу, бесеу, бесеу. Сен үш. Сенде қанша? Бақты. Өмір осы. Мансұр жынданады соңында. Сенде қанша? Үш. Достар, біздің видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетіңіздер. Бізді көретін Қырғызстанға сәлем, Өзбекстанға сәлем. Бізді өзбек көреді екен. Ұнады ма ойын? Всем пока!